таң. Бүгін 10 март. Міне бізде погода осылай болып тұр. Сіздерде қанша болып тұр погода? Қараңыздаршы. Міне бүгін Жанерке сабаққа шықты. Қаны Жанерке, достарыңа не айтасың, жаным? Достар, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыз. Аха, біз қайда бара жатырмыз? Мектепке бара жатыр Жанерке. Қараңыздаршы, қандай күшті ауа райы. Сіздерде қандай болып тұр погода? Біздің бізге лайк басып, комментария жазып, қанша градус болып тұр сіздерде айтамыз, е? Достар, Жанеркеге лайк басып, жақсы тілектеріңізді жазыңыздар. Қараңыздаршы, күн жарқырап тұр да. Дала деген қар, тап-таза ауа. Міне. Жанеркеге күшті комментария жазамыз. YouTube арнасына кіреміз. Мен Жанерке каналын теріп, Жанеркеге көріп, комментария жазып, қолдау көрсетеміз. Міне, менің қызым сабаққа бара жатыр. Алтыным 10 март. Қарды қараңыздар, сіздерде қар бар ма осында? Жүре ғой, қызым, жүре бер. Жаным, сабаққа баратқан түріңнен. Бір жерлерде көктем дейді, о күн жарқырап тұр дейді. Бірақ бізде әлі қыс. Қарды қараңыздар. Қызымыз әлі күн салқын бізде. Жанерке мектепке осылай бара жатыр. Жаным, қызым, 8 март қалай өтті? Күшті. Сен анаңа таппақ айтып бердің, е? Иә. Аналарына таппақ айтты, жаным, анаға деген. Міне, біз мектепке шығып жатырмыз. Қазір автобус күтеміз. Автобус келеді. Балаларды сабаққа апарады. Қараңыздар, қандай керемет ауа. Жаным, қызым, жарып жатқан жоқсың ба? Үйреніп қалды уже. Қараңыздар, күн жарқырап, көктем сияқты шығып жатыр. Бірақтан да қарды қараңыздар. Мен де бірінші рет таңғалдым. Солтүстік Қазақстан, Павлодар, Железинка районы, Башмаш ауылы. Вот, қараңыздар, şimdi қандай керемет. Күшті күн жарқырап, қар болып тұрса керемет болады екен ауа райы деген. Өте күшті. Сәлем. Қалың қалай, Жанерке? Айтса достарыңа, сәлем, достар. Сәлем, достар.